Мынау ненің дауысы? Біз деген қаланың сыртында тұрамыз, бірақ та менің құлағыма үрдістігі самолеттің дауысы келіп жатыр. Ей, достар, мынау не ма? Мынау өңтеген Непалі, мынау Бэтмен ба? Мүмкін емес, достар, мынау деген Бэтмен ғой. Мәсі, ал мынау, мынау менің атам ғой, менің атам ғой мынау. Ойбай, ата, не болды? Барлығы да жақсы ма? Әй, бала, менің жасым келді. Саған деген мен шындықты айтуым керек. Осы жылдар бойы Супермен болған мен боламын. Енді менің жолымды сен жалғастыруың керек. Мүмкін емес, ата, сонда сіздің тамаққа тойып айтқан әңгімелеріңіз шын ба? Не, мен сенбеп едім бар ғой. Короче, Кларк, атаңның соңғы сөздерін жақсылап тыңдап ал. Бірақ та все равно Бэтмен деген менің күшімді алып таған беріп сенің күшіңді көбейтеді балам. Мә, мен деген сонда менде екі Суперменнің күші бола ма? Мә, күшті ғой. Ей, балақай, сен жоты, атаңның өлейін деп жатқанына қиналайын деп жатқан жоқ сияқты солай сені. Менің қалай қиналып тұрғанымды білмейсіз, мен деген просто оны көрсеткім келмейді бар ғой. Бэтмен, жабыңызшы аузыңызды деген бар ғой сіз деген. Ей, балам, Бэтменге ондай сөздерді айтпа. Болды енді, қош бол. Эй, мынау жынды ма? Неге атып жатыр мынау? Ей, мыналар мені неге атып жатыр? Неужели мыналар менің Супермен екенімді біліп қойды ма? Не, арада 2 жыл өтті ғой сондағы. Жақсы, ендеше барлықтарыңды айырып тастайық бар ғой. Мынаның біреуі де ендеше тірі қалмау керек. Егер де мыналар тірі қалса, менің Супермен екенімді біліп қояды ғой мыналар. Апқай, мен походу деген мына костюмді жыртып алатын сияқтымын ғой. Мында келе. Айт, сендерді кім жіберді? Давай, менің Супермен екенімді қаяқтан білесіңдер сендер? Супермен бізді өлтіргені де ештеңе де болмайды. Біздің бастық деген тағы да бізден де күшті адамдарды жалдайды. Да сені өлтіру үшін. Басыңның аман болуына мен жауап бермеймін. Мәссаған. Ойбай, не деген қан шығып кетті. Мәссаған, достар, но деген тек, егер де қателеспесем, Бэтменнің машина емес пе еді? Ал Бэтмен чутам не болып қалды? Кларк, қашан қоясың сен деген бандиттермен қырылуды? Олар сені танып жатса да сен өзіңді білдіртпеуің керек. Енді Бэтмен, менде деген ешқандай да костюм жоқ қой. Басынан солай айтпайсың ба Кларк? Уайымдама, мен саған костюмді жасап беремін. Оған дейін өтініш бір, ешқандай жерде көрінбеші. Бандиттерді маған қалдыр, өзім айырып тастайын барлығын. Жақсы, жақсы, Бэтмен. Ема, рахмет, рахмет. Осы Бэтмен болмаса менің атамның арқасы сында бар ғой. Арамыз жасарып кетті. Бэтмен маған қандай костюм жасап береді екен, білесіздер ме әлде білмейсіздер ме? Егер де қызық болса, дәл қазір арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Сонда ғана Бэтмен бізге деген дерзкі костюм жасап беретін болады бар ғой. Ал Супермен, қара, мен саған костюм тігіп бердім. Мәссаған, Бэтмен. Ема, мен деген енді осындай ақ костюмді киетін боламын ба? Мәссаған, базар жоқ, базар жоқ. Бүгінгі күннен бастап сен деген ақ Супермен атанасың. Лос-Сантос қаласын қорғайтын боласың. Жақсы, Бэтмен, қазір кейіп көрейін мынаны. Кеттік ал. Ема, достар, мынаны қараңдар. Дәл тұрып қалды ғой, маған деген бар ғой кәдімгідей. Атам мені көрсе кәдімгідей қуанатын еді. Ема, достар, сіз деген арнаға тіркеліп лайк бастыңыз деген үміттемін. Ал екен, костюм ұнады ма сіздерге? Ақ костюм, ақ Супермен. Ойбай, мынау оңғым тағы. Ема, не істеп жіберді мынау оңғым тағы? Достар, мәссаған. Ей, Бэтмен, Бэтмен, тірісің ба? Ема, мынау Альтрон ба? Не пәлеге? Шынды мұны маған даже сөйлеуге мұрындап шанс бермей тұр ғой науыңе. Жоқ болар, кет бар. Мен деген Бэтменді алып қашуым керек. Тез, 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 Бэтмен, Бэтмен, құтқарам мен сені. Ойбай, не істеп жатыр науыңе? Но маған шанс беріп жатқан жоқ вообще бар ғой. Не асаған, лазер. Ема, науың наңғарандар, Альтрон ба біреу ғой науыңе? Түріне қарасам Альтронға ұқсайды. Ема, мен деген номер қырылған сайын Бэтмен. Айбай, Бэтмен, Бэтмен, Бэтмен ұстай алмай жатыр мен достар. Бэтмен, қазір көмектесем мен саған. Асаған. Жоқ, жоқ. Бэтмен мынаның астында қалды ма не? Жоқ, не пәлен ол. Мына тас деген неге кетіп жатыр? Наңғарандар, достар, барынша күшімді салып жатырмын. Наңғарандар, мына тастың астында алып қойды Бэтмен. Ема, достар, мен мынаны барынша ұрып жатырмын бар ғой, бірақ та ештеңе жасай алмай жатырмын мынаған деген бар ғой. Мынаны қараңыздар, не деген тас мынауың? Мүмкін емес, мынаның астында Бэтмен қалып қойды, мен ештеңе жасай алмай қалдым. Ақ Супермен, есіңде болсын, бұл обычный тас емес. Ақ, сені ма? Мәссаған. Мынау какой-то бір Альтрон дейді ғой. Мынаны қараңдар достар, мынауың деген бар ғой. Мен бесконечность дейді алып алған, қаяқтан алып алғанын мен өзім де білмеймін бар ғой. Ема, неге екен, қалай алып алды екен мынауыңа? Нақты азат әлі шығара алмай жатыр мен деген бар ғой. Давай, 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 неге шықпай жатыр мынау? О, жоқ, Бэтмен, кешірші, мен саған ештеңе де көмектесе алмай жатырмын. Бірінші рет мен өмірімде деген күшім жетпей жатыр мына тасты көтеруге деген бар ғой. Егер де мен барлық күшті алсам, өте күшті болсам, сені қазір құтқаратын едім, Бэтмен. Кларк Кент, мен атаңа уәде беріп едім, сенің немереңді өзім жерлеймін деп. Походу саған қарағанда бірінші мен өлетін сияқтымын. Жоқ, мен сені қазір құтқарамын. Давай, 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 еттер кетті іште тасы. Кларк, жақсылап тыңда мені, бұл менің соңғы сөздерім. Альтрон, сен оны тоқтатуың керек. Бэтмен, жай сөйле, жай сөйле, сенің әрбір сөзің деген сені өлтіріп тастауы мүмкін. Мстительдермен қосыл, олар саған көмектеседі. Альтронды жеңіңдер, және де есіңде болсын, ақ Супермен ешқашан да берілме.
Жақсы, Бэтмен, қош бол. Ема, Бэтмен шынымен де қайтыс болған секілді. Альтрон! Қашып кетті де жаңағы Альтрон? Жақсы, Альтрон, пока что тірі жүре тұр бар ғой. Мен деген барлық күшті деген өзіме сіңіріп аламын да сосын, Альтрон, сенің көтің дайран бар ғой, конкретно. Бэтмен үшін кеге алам мен бар ғой. Тек мысит елдерге барып алай, ендеше тездірек. Олар маған көмектесу керек, қалай Альтронды жеуге болатынын. Мыналар кімдер тағы, не керек сендерге? Ойбай, жақсы, ендеше өлгілерің келіп тұр ма? Өліңдер ендеше бар ғой. Өлгілерің келгенде кім бар ғой, бандиттер не пәлі толып кеткен, а? Ема, достар, мен көзіме не болып кетті? Менің көзім кәдімгідей қып-қызыл болып кетті ме? Мен походу жындансам сондай болатын сияқты мында. Жақсы, мысит елдерге тезірек барып алай ендеше бар ғой. Қай жерде екен білмеймін, шын айтсам мысит елдердің. Бірақ та іздеймін, рентген тренерімді қосып аламын да іздей беремін оларды. Қазір тауып аламын өстіп жүрген кезде. А мынау емес пе еді? Дәл өзі ғой. Мысит елдердің базасы ғой мынау дегенде. Мен дәл тап болдым, походу бар ғой. Тек маған деген көмек керек жігіттер. Альтрон, Альтронға, Альтронды деген короче өлтіру керек. Мен әрине қателесуім мүмкін, бірақ сен точно суперменсің ғой. Мен деген ақ суперменмін, Тони Старк, кәдімгі супермен емеспін. Ой, ема, не индетқа келдің, енді біздің мыститтердің базасына қырылуға келдің бе? Бізде деген қырылатын желание жоқ. Мен деген сендерге Альтронды жеңуге көмектесуге келдім. Альтрон деген Бэтменді өлтіріп тастаған болатын. Ода деген барлық Камми бесконечностьті жинап алған. Барлығымыз бірігіп Альтронды жеңіп тастайық. Солай ма? Сенің басқа достарың жоқ па? Сен тек бір өзің келдің ба? Сенің тағы да достарың болса жақсы болатын еді. Халк, неге ұрбапты сен мені, жындысың ба? Мен өлтіремін сені. Десейдің адамын өлтіремен бар ғой. Мынауың жынды ме, жынды емес па мынауың? Жүрші, Халк, ойбай, ұстай алмай атыр, мынауың не пәле? Бұл жерде тек Марвелдің адамдары жүреді. Мынауың басты ме ма, достар, ойбай. Мынау деген менің типа Десейдің адам болғансың ұрбатсың ба? Не деген причина мынауың, Халк, даже причина емес қой. Кеттік ал, жүрші, шықшы мына жаққа бар ғой. Қазір біз мына мыситтердің базасының барлығын қиратып тастауымыз мүмкін. Ема, мынауың кәдімгідей жынданды ғой, достар. Саған қайдасың, су қарай түсіп кеттің бе? Ойбай, көрсетем мен саған, DC-дің адамдары Marvel-дың үйіне келуге болмайды, түсіндің бе? Мынауың жынды ғой, мынауың деген бар ғой. Мына жақта деген Альтронмен соғыс кетіп отқан кезде мынау деген мен қырылып жатыр ғой. Ема, мынаны тоқтатшы, Тони Старк. Жақсы, ендеше қазір есіңе таңғанша ұрып тастайын, Халк. Одан кейін барып өзің деген сабаған келетін боласың. Біткен сияқты походу мынау бар ғой. Болды, короче, мынау енді точно бітті бар ғой. Халктың жағдайы бітті. Кәдімгідей проблема тудырғыз жүрді ғой, мен деген чөт әлсіреп қалдым, кәдімгідей бар ғой. Мә, мынау саған, Супермен. Мұны қараңыздар, достар. Тони Старк, сен маған не беріп жібердің, мен түсінбей қалдым бар ғой. Халктың супер солдат сывороткасы бар. Егер де оны өзіңе қабылдасаң, халықтың күшін аласың. Әрине, рахмет саған, Тони Старк, бірақ та оны не үшін бердің маған? Просто деген халық ішті жақты бар ғой. На всякий случай, Альтронмен қырылып жатсаң, саған керек болады ол күш. Саған рахмет, Саған қазір мен тек осылай көмектесе аламын, Супермен. Жолың болсын. Жақсы, Тони Старк, рахмет саған, оған да шүкір әйтеуір. Енді мен деген мына жақтан тезірек кетіп қалайын, достар. Мыситтерден барлық алатын күштің барлығын алдым. Енді қайда барарымды өзім де білмеймін бар ғой. Бірақ явно маған бір жаққа барып тағы да күшею керек. Альтронның 6 камин бес конечностьге менің вообще шансым жоқ қой, достар. Мен әлі шыққан жоқпын, достар. Қазір ғарышқа қарай шығып кетем бар ғой. Не деген мен ғарышта деген тіп-тіке деген күннің өзі тұрады ғой. Күннің өзінен күшті аламын мен. Саған, достар, мен ғарышқа қарай шығып кеттім. Ана көк светті көріп тұрсыздар ма? Басқа планета ма не сонда? Саған, мен ақыр ғарышқа қарай шығып кеттім, достар. Мынаны қараңыздар. Әнекей, күнді сезіп тұрмын мен, достар. Саған, мінекей, күннің энергиясы. Барлық күнге қарай жақындай мен барай тіп-тіке. Күннің тіп-тіке күштің барлығын алып аламын да Альтронға қазір көрсетемін мен. Нормально күш алып алдым, достар. Кеттік енді Альтронға барайық. Вау, кеттік. Ал жақта біз көп түсетін сияқтымыз да жердің астына қарай. Маған мейлі, жату деген менде деген күннің энергиясына толымын бар ғой. Мінекей, көрдім. Аспада найзағы ойнап кетті ғой. Мен өзімнің үйіме қарай келдім. Ал мен келдім, Альтрон. Қайдасың, Альтрон, а? Саған не деген дауыл? Неге дауыл аспан деген мынандай қылып кетті, а? Аспан кәдімгідей жынданып кетті ғой. Маған тездірек Альтронды өлтіруің керек, сонда ғана аспан тынышталатын секілді, достар. Кел, Альтрон, мен сені күттім бар ғой. Насаған, шудар комбинация. Сен не пәле? Қайда қашып кеттің, мен сені сағындым ғой. Солай ма, не метеориттерің лақтырып басың ба маған? Саған деген кішкене креативность керек, братан. Жүр. Ойбай, жақсы, мен сені ұстай алмайды екенмін. Насаған, егер де барға, мен сені ойбай, не деген метеориттің? Егер де мен сені датаға өлтіре алмай атсам, менде деген жестко план бар.
Мен деген сені өзіммен бірге күнге қарата алып кетем, Альтрон, есіп тұрсың ба? Немене? Сенің басың жасамайды екен ғой, күйіп кетесің сен. Жоға, мен күймеймін, ал бірақ сен күйуің керек. Қазір мен сені күнге апарып күйдіріп жіберемін. Күнге жақындаған сайын қалай? Мына ыссылықты сезіп жатсың ба? Мен де сезіп жатырмын, аны қара. Біз деген әлі планетадан шықпады. Қазір кішкене қалды, Альтрон күте тұр. Ема, маған не болып жатыр? Мүмкін емес, мен деген күннің энергиясына шыдамай жатырмын ба? Жоқ, Супермен, жібер мені күнге қарай апарма. Қиналып бастадың ба? Бұл әлі бастамасы, Альтрон, уайымдама. Маған ештеңе де жасай алмайсың. Күнге жақындаған сайын сен әлсірейсің, ал мен күшейем. Мә, сен даже мынандай удардан кейін тірі қалдың ба не, Альтрон? Міне, көрдім мен сені. Ал жібермеймін мен сені, братан, аспанда ұстап аламын бар ғой. Екінші раундты бастаймыз ба? Таптаса күннің энергиясы, қарсы ал, Альтрон. Опа, ал күннің энергиясы, пау! Білмеймін, слишком қатты ағарып кетті, ештеңе де көріп жатқан жоқпын бар ғой. Мынау өлмеген ба сонда да? Жақсы ал, ойбай, метеориттен жер қымбат маған. Достар, не-не-не. Альтрон шынымен де жеңілді. Ананы қараңыздар, жерге деген мынау. Альтрон ұша алатын еді, дәм болсын кетіп бара жатыр жерге деген. Күннің энергиясы тағы да. Мынасаған күннің энергиясы мен. Біреуді көріп тұрмын мына жақта. Мінекей, Альтрон өлді достар. Все, мен Альтронды 100% жеңдім енді бар ғой. Ал болды, ал кет деген үйі бар барек. Ал родной, бізде деген осындай видео болды. Егер де осы видео ұнаса, әрине ағына тіркеліп лайк басып кетуді де ұмытпай, ё-моё.